Азат елдің азаттығының дәлелінің бірі өз валютасы. Ең алғаш өз ақшасын қолына алғанда тебіренбеген қазақ аз болған шығар. Ал біз бағдарламаның бүгінгі кейіпкері, теңгенің авторы Қайролла Хабжалеловпен тілдесеміз. Сәлеметсіз бе аға, қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай, қалыңыз қалай? Шүкір Аллаға. Бүгін енді уақытыңызды бөліп, біздің бағдарламаға сұхбат беруге келіскеніңіз үшін. Мен сол жерден келетін адамға қалай? Қазір жағдайыңыз қалай? Неше жұмыс? Мен айналысып жатсыз. Денсаулығым, жұмыс. 15 қараша бұл Қазақстан Республикасының теңге күні деп белгіленген, иә. Енді бұл теңгенің өмірге келуіне сіздің еңбегіңіз ерен. Сондықтан бұл күнді сіздің төл мерекеңіз деп атауға болады. Мерекеңіз құтты болсын. Жалпы, егерде қазір сізге сондай бір қайтадан мүмкіндік берсе, сіз теңгені қалай жасар едіңіз? Дәл сол бірінші үлгідегі теңгені қалдырар ма едіңіз, әлде әзір басқаша бір идея бар ма? Одан енді өмір өткеннен соң тәжірибе бар, сен одан да жақсы жасар едің сен. Әттең дейді, қайтадан болса мен мынандай жасам деген, бұл заңдылық қой енді мысалы. Енді теңге мысалы, бұл теңге деген не ол? Мысалы, бұл қазақтың тарихында мысалы баяғыда қазақ хандығы болды, одан соң барып, міне бодан болдық, одан кейін барып, міне совет үкіметі болды, одан соң тұңғыш рет Қазақстан екінші рет тәуелсіздік алып отыр міне. Осыған біздер куә болдық мысалы. Сол кезде енді не істеу керек мысалы, біздер өзіміздің алдында біздердің жалауымыз болды совет үкіметі кезінде, содан соң елтаңбамыз болды ол кезде, әнұранымыз болды, оларды қайтадан жасалып, конкурс жасалып бастады. Бірақ мен өзім художник не болғаннан соң, суретші болғаннан соң мен оны білемін, конкурстың қалай болатынын, әділетсіз болатынын, оған сен просто жай әуре болатынды білемін. Сондықтан мен біздер жаңағы Тимур Сүлейменов деген депутат болды, бірге 17 жыл бірге істегенбіз, архитектор. Ол да архитектор, мен де архитектор. Содан екеуміз кездесіп, содан екеуміз айтып, да, мынандай теңге жасайық деп. Сол теңгенің суреттерін салып, біздер ұлттық банкіге бардық. Ұлттық банкіге барып, содан біздер эскизімізді көрсеттік. Олар таңғалды, кім не істеді. Ол кезде ұлттық банкінің бастығы банкын қайтадан құрып басы қатып атқан кез. Одан бізден басқа мыңдаған сан жұмыстары бар. Оны басқа да біздер барғасын бір шеттен, соның қаратты не қалды, соның екінші рет бар, үшінші рет бар танысып, сонымен тіл тасып кеткесін, соны біз жасап бастадық соны. Соның қасымызға және екі адам алдық содан, және бірге мінекей. Севана ол кезде Ерік Асанбаев, ана вице президент, содан соң Сауық Темірбаев, жаңа Тәкежанов деген солар қатты араласты. Содан соң барып мына не Серік Әбделдин, онда жоғары советтің төрағасы депутаттарынан соның бәрі араласты. Содан соң оларға көрсетін болды, комиссия келетін болды, бәрін содан соң біздер жаңағы бір сондай ой тудыру үшін іштеріне дейді ғой, сондай біздер адамдарды жинап көп біздер істеп жатырмыз дегенде сондай болды. Сонымен барып суреттерді салып, түрлі сурет салып, содан олар біздерге банкноттардың қандай фамилиялар, портрет болу керек екенін, содан 7 банкнот болатын, сонымен біздер көрсеткеннен кейін соларды конкретно сызып, содан соң апарып көрсетіп, президентке көрсеттік, содан соң мен правление дейтін, ұлттық банкіде соларға көрсетіп, оны бекіттік. Бекіткеннен соң енді біздер жүрміз, боспыз енді. Енді кетуге біздер ақша да жоқ, ешкім төлеп жатқан жоқ. Егер енді мен сезіп отырмын, әзір енді дайын затқа енді біреулер өздерінің баласын бір танысын тығып жіберуі мүмкін. Енді амал жоқ, енді айрылып қалайын деп тұрмыз. Содан амалсыздан өз қалтамнан ақшаға салдым да, мен Москваға виза алып, неге бәріне. Содан соң красный жаңағы ол кезде қызыл паспорт жаңағы шетелге шығады. Сонымен бәрін алып кеттім мен. Алып бардық, ол жаққа бардық, содан барып танысып, содан бір аптадан соң қайтып келдік. Содан бір екі күнде де соң қайтадан кеттік. Содан барып ана жақта біздер жұмыс істеп бастадық. Біздер 4 адам болып бастап едік, кейін Тимур Сүлеймен ол кезде депутат. 90 жылдың 95 жылға шейін ол депутаттығын тастап, ол еш уақытта бармайды, ол қалды. Содан 3 адам барып, оның біреуі енді суретшілердің өзінің ауруы бар, оны білесің қандай ауру екен. Ол сол жерде аурумен ауырып, сонымен бұны сырып тастады, сол екеуіміз қалдық. Бұл да кетемін деп еді, сонымен бір өзімді істеп шығатын. Екеулеріңіз кім ол?
Меңдібай Алин деген әзір дизайнер. Екеумізді қалдық, енді бұл да кетім деді, бұнда мен жібермей болатын еді. Мен өзімді істеп шығатын едім. Мен қасымда, мен 92-ден 97 жылға шейін қатынадым. Барлып ұшып жүру керек, пересадкамен ұшу керек, бәрі соны жақта апталап жату керек, біреуің жынданып кетесің. Содан мен бұны қайта-қайта не қылып, үгіттеп, мен бүкіл несін бәрі жағдайын істеп, сонымен екеумізді алып жүрдік осымен. Сонымен аяғына шейін бұны алып шықтық. Енді теңген, жаңа айтып отырсыз, қайтадан сіздермен. Сол кездің өзінде теңгені әлемдік деңгейде ең жоғары сапада істеп шықтық. Бүкіл дүниежүзінде ондық, мысалы соның ішінде жаңағыдай сапалы, ең соңғы жаңағы құпияларымен салдық. Енді Англияның королевасы Қазақстанменен Англияның арасындағы экономикалық қарым-қатынасты жақсартқан үшін, ең соңғы сапалы теңге шығарған үшін, бұл жақта да үлкен сенсация болды. Соған алтын белгі берді, Харрисон & Санс деген лимиттік фирмаға. Содан соң енді бізде теңге арқылы, енді мына банк жүйесінде финансовый мир бар, дүниежүзінде финансовый өзіңіз қарым-қатынас бар. Сол кезде хабар кетті, Қазақстан мемлекеті өзінің ақшасын шығарды. Дүниежүзіне Қазақстанды өзінің теңгесімен бүкіл банк финансы жүйесінде сонымен біздер таныстырдық бірінші. Содан соң барып Әл-Фарабидің сәлдесімен Қазақстанды бүкіл әлемде мұсылман мемлекеті қылып көрсеттік, мысалы сондай. Себебі бұна жанда үлкен өгін мән бар екен. Мән жатыр, тарихи да, салт дәстүрде. Енді теңге бұл Қазақ халқының тарихында бірінші тәуелсіз болса, екінші қазақ халқының тарихында бірінші рет қағаз ақша шығып отыр. Тұңғыш рет. Иә, аға, енді тұңғыш рет, мысалы тәуелсіз елдің тұңғыш теңгесін шығарған кезде, ол шығып қолыңызға алғаш алған кезде қандай сезімде болдыңыз? Дәл сол кезге шегінейікші? Менде ешқандай сезім болған жоқ. Себебі мен ана жақта банкнот фабриканың ішінде жүрдім, тау-тау біздің ақшалар кесіліп жатыр, бәрін бір-бір қарап отырдым, бәрін қарадым, нумерациясы бар, басқасы бар, бәріне қол қойып отырдым, алып келдім, бұл самолетпен өзім тасып, өзімде арасында тасыдым мен самолетпен, келдім, үйдім, содан соң келіп, мына жерге тапсырғаннан соң ол біраз, ол алты айдан одан көп жатты, себебі тиын шықпай қалды. Тиын шықпай қалды. Ол кейін, ана сол кезде заказ берген тиын екі жылдан кейін шықты, оның эшелонымен барып хранилищеге кетті. Ол неліне алды. Содан соң мен мына жаққа шыққаннан соң біздер, менде енді шықты, бәрі шықты, енді барып кезекте тұрып, жаңа ақша ауыстыру керек. Ақша ауыстыруға ол жерде мен уақытым болған жоқ. Содан бірнеше ай мен теңгесіз жүрдім. Халық қолына тиген адамдар жылап, сондай бір көңілдері босап, сондай тәуелсіздік, мен өз мемлекетім бар деп, өз мына көңіліне бір сенімділік ұялап, сондай бір рухы көтерілді, қазақ халқының рухы көтерілді сол кезде. Сізді кіші? Мен ол ішінде жүргеннен соң, мен ешқандай сырттан қарап жүрдім. Сол кезде деді, құпия жасалды, бір даш алды, жатты, анау-мынау, ешқандай құпия да болған жоқ. Дашыны біздер өздеріміз алдық, мұнда неден, аппарат президенттің несінен барып алып, содан сол жүрде болды, кішкенде комиссияны алып барып көрсету үшін. Сол жүрде болды, содан соң жұрттың бәрі айтып жүрді, бұл кезде интернет жоқ, телефон жоқ, фейсбук жоқ, ештеңе жоқ, ешкім бізді қасымыздағылар білді. Бұл ешкім айтпайды, сенген жоқ. Сенген жоқ ешкім бұндай, бұндай болады кейін, бұлай болады деп. Сонымен алып кетті, шығардық болды. Кейіннен барып біздерге айтты, енді ешкім айтпайсыңдар. Шыққаннан соң, банкі. Жүретін демей жүрдік. Содан соң барып Ресейден Труд газетасы ең бірінші жазды біздерді туралы. Содан соң барып бір жерде жазып бастады газеттер. Бірінші Караван жазды, соны және басқа газеттер жазып бастады, бірінен соң бір-бірі жас алаш, және бірдеңелер жазып бастады. Сонда да бәрлігі менің таңғалатыным, сонда мына журналистер бар, басқалар бар, бұлар бір сенсация, мынандай болды деп, бұлардың еш қасында мән берген жоқ ешкім. Мұна біздің интеллигенциялар ондай асау не алған жоқ. Мен қарап жүрім сонда. Жалау істеген, содан соң геріп жасаған, содан соң ән ұран, бұны президент қабылда бәрі әбден көтеріп не алып. Біздер қанша еңбек жасадық, теңге арқылы Қазақстанға тәуелсіздік алып бердік. Содан соң Қазақстан экономикасы көтерілді. Қазақстан шекарасы, ішкі сыртқы саясатын бәрі осы теңге арқылы барып көтеріп бүгінгі күн, мысалы теңге арқылы болды десек, сол ұмтылып қалдық.
ешкім деген жоқ, ешқандай. Жұрт айтады, не алдыңдар? Ештеңе алған жоқ. Мен енді өзім, біздер енді мен, бұны біздер адамдар барлығы алдын бірдеңемен ауырады ғой. Ауырып, кейін қайта жазылғасын, иммунитет пайда болады, содан соң ол ауруға берілмейді. Енді әзір мен қарап отырым, маған бәрібір, мен өзімді қалай жоғалтам? Мен істеген ісім, мына еңбегім халыққа жетті, халық соның нәтижесі көріп отыр. Алла Тағаланың алдында, халықтың алдында да, өз отбасым, өзімнің арымның алдында менің жүзім жарқын. Мінекей деп сондай не алам болды. Ұлттың ұлы ретінде өз парызымды атқардым дейсіз ғой, иә? Аға, енді сіздің сұхбаттарыңызды оқып тұрам. Бір пікіріңізде былай айтыпсыз. Алғашқы теңге мен қазіргі теңгенің айырмашылығы жер мен көктей. Алғашқы теңге салт-дәстүрімізді, тарихымызды дәріптеген еді деген едіңіз, иә? Енді кейіннен сіз Алаш тарихи зерттеу орталығын аштыңыз. Ол екеуінің арасында байланыс бар ма? Осы теңгедегі жаңағы салт-дәстүр тарихты осы тарихи зерттеу орталығы арқылы жеткізгіңіз келді ме? Енді бұны аржанда үлкен әңгіме бар. Мен 92-ден бастап Лондонда апта сайын, ай сайын барып, айлап жатып, істеп жаттық. Мынау Англияның функцияны 6 жыл істеген дейді, немістің барысы 2 жыл жасаған дейді. Бұл енді өте енді үлкен жұмыс қой, себебі металды қолменен именемен шұқылап отырып сызады, мысалы, сондай ана не алады, гравировка дейді, сондай. Бұл үлкен жұмыс негізінде. Енді сол кезде біздер соны күндіз-түні тез-тез жасадық қой. Сол кезде мен Англияда енді күнімен банкнот фабрикада отырмайсың, келіп жатып демалып, субботы болса басқа неде сенбі жексенбіндері жүресің, магазинге барасың, жүресің. Сонда көшеде орталықта әр жерде бір орысша сөйлеген біреулерді көріп қалсаң, біздер жүгіріп тыңдайтын, орыстар келді, міне родной өзімізге бір не депті. Сонымен жүрдік, бір күні қазақша сөйлеп бастады. Ана жерде қазақша сөйлеп тұр, мына жерде қазақша, қазақтар келіп бастады деп сыртынан қарап жүрмін. Бір күні сол жерде бір он шақты семья бар, неде Лондонда тұратын, Түркия арқылы барған, сол жақта толған, сонда бір жақта екеуі ғана келіп кетіп жүрген, қалғандар келмеген, көрмеген. Солар айтып бастады, қатынасамын солармен. Сол айтты, қазақтар көшіп келіп бастады деді. 93 жылдары көшіп Англиядан үй алып бастады. Содан көшіп атыр деді. Содан мен айттым, мә дедім. Ұлан байтақ жерді елеп отқан өзіміз азғанта ғана халық, сол кезде 15 миллион дейтін еді. 15 миллион халық. Англияда несі бар деп. Да, бұл енді мемлекетті отан тастап бара жатыр. Сонда бұл жерде кім қалады мұны? Содан не істеу керек? Үлкен ой туды менде. Қалай көтереміз? Қалай ұлттық патриотизм? Содан айттым, дін арқылы көтереміз дедім. Дін. Себебі ол кезде дінді ешкім білмейді. Бір ғана мешіт бар Алматыда, мына жалғыз мешіт болды құлайын деп тұрған. Сонымен ондай діннен сауатымыз жоқ. Содан анадан сұрадым, мынадан сөзін сонсын, Меккеге барып келдім. Содан келдім, мына жерде ислам таным институтын аштым. Содан мына жерде біраз адамдар жинадым. Сол кезде Али Грубес деген мына афганец, анау еврей, сол жақсы сөйлеп, популярный болып жүрген бүкіл анау ненің ана патшаның ортбасымен енді қатынасып, сонда мир ислама деп, содан мен айттым, бұны шақыру керек, бұл дедім, мына ауытқып кетпеу үшін осыны қолға алу керек дедім. Соны алдым, содан жазушыларды алдым, Бейбіт Сапары алдым, сонра Мұрат Мыңбаев деген жаңағы марқұм қайтыс болып кетті, және бір жаңа Болат Сәдуақасұлы деген, соларды алып, бәрін алып, қосып, ислам таным институтын аштық. Содан бар бұны Ратбек Қажы ең сауатты мүфтиіміз сол ғой, сол бірден түсінікті ол шақырды, бүкіл мына араб посольствосына бәрі қолға алды, содан біздерді алақанға салып, содан аппарат президентке бардық, ана жерге барып, мына лекция оқып бастады халық, сонда мына Есенгарин шақырды, Кәкімбек Салықов, содан ана жаңағы нелер, жаңағы анау Бәйкен Әшімовтер, солар айтты, біздер деді совет үкіметте не қылып қалыптастық, әзір бата берудің өзі қиын біздерге, қалай деп, содан интеллигенция мен дінді қосып араластырамыз деп сөйттік, бірақ та жігіттер көтере алмады, бәрі өзінің бас-басымен кетті, тарап кетті. Біздер енді соңында бір неге келген кезде, содан бәрі бұны кейіннен барып мен жаптым. Бұл адамдар тарта алмады, көтере алмады. Мен айттым, мынандай мен планкымды. Содан ой деген үлкен еді. Әзіргі кезде біздерге мына кітаптар, діни кітаптар Москвадан басып алып келіп жатыр. Мен сонда олар айтты, мен айттым, мына жерде бүкіл кітап, діни кітаптардың бәрі осы жерден тарайтын болады, осы жерде орталық болады, бүкіл ана жақтан дінге келіп жатқан нелерін бәрі өзім контроль жасап, қандай ағымға ешкімге жібермейміз, діни басқармен бірге отырып істеп, мынанды көтеремін, үлкен масштабта ойлаймын, бірақ олар түсінбеді оны. Содан бұл бітті, содан соң
үлкен жұмыс істеді, соны тоқтатты. Бұл идея негізі тоқтамаса, қазір мысалы сектанттардың кел... Онда біреу болмаса, ол кезде біздерде басқа секта, басқа ештеңе болмаса. Жатағым деген түсінік болмаса еді. Москвадағы нелер жаңағы депутаттар, госдуман депутаттары, фракциялар, солар бәрі біздермен қатынас бастады. Сонда айтты, мына біздің президент айтты, Евразийский союз деді. Сонда айтты, біздер бірігіп деді, бүкіл Ресей, Қазақстан мұсылмандарына ортақ жоба жасайық деді. Сонда үлкен не бастады, бірақ бұлар тарта алмады. Кейіннен енді ойлап қарасам, дін патриотизм көтере алмайды екен. Мешіт Алланың үйі дейді. Алланың ризасы құлшылық жасайтын жер. Бұл мешіт Англияда да мешіт, Испанияда да мешіт, Арабта да мешіт, Дубайда да мешіт. Бұларда ол, бұларда жаңағы не жоқ. Елшандылық деген. Ешкандай ол отан, ештеңе жоқ бұларда. Бұларға бәрібір. Содан соң мен бұны түсіндім де, кең ойлап қарасам, тарих қана патриотизм көтереді екен. Себебі біздің тарих, қазақ халқының тарихына үңілсек, бұл ұру тайпадан тұрған халық, 43 рудан тұрады, содан оған қоса төрелер бар, қожалар бар, сұнақтар бар, төлеңгіттер бар, ноғайлар бар, қияттар бар, және сонда-сонда не содан бар, негізгі 43 рудан тұрады, мінекі төремен 45-тен. Сонымен мінекі осылар, әр рудың өзінің жайлауы болған, қыстауы болған, көшіп қолын жүрген, бұлар өзінің ұру тайпаның шекарасына бабаларын зиратын қойған. Бұл өте құрметті, ең қасиетті зират осы бабаларын зираты болған. Бұған бір адам, егер біздердің қазақ халқы қандай екен білгің келсе, біздің зиратқа тиіп көр деген. Бұл қас қалғанша оны не алады? Қорғаған. Қорғаған. Аржаннан үлкен ой кетті. Ең істеу керек? Ұлттың тарихын жазу керек. Қазақтың тарихын жазбай, бұндай біздерде біз ұлттық патриотизм шығара алмаймыз. Себебі біздің тарихымызды сырттан жазған. Біздің тарихшыларымыз барлығы мұғалім. Шынайы тарихшы күндіз-түні мына өзінің жаңа қаражатыменен не жаңа үлкен қаражат бөлініп, ол күндіз-түні архивте отырып, Москваға барып, Санкт-Петербургке барып, шетелге барып, арабқа, мына парсы деректерін бәрін іздеп жүрген тарихшылар жоқ, ондай жағдай жоқ. Бұлардың бәрі мұғалім, сабақ береді, кейде шаршатады, арасында бір еңбек ақымен жүр. Тип қаш бірдеңе жазады, ол бірен шарам қалғандарын бәрі сонда алып жүргенде, өздері конференция жасайды, сондай-сондай. Сондықтан бұны тарих, қазақтың тарихын жазу керек. Қазақтың тарихын жазу үшін неден бастау керек? Қазақ деген бұл үлкен мінекей мынау түсінікті бұл басы. Бұны аяғы қайда? Бәйтеректі зерттеу үшін не істеу керек? Оның тамырына бастады. Тамыр не? Тамыр ұру тайпа. Сондықтан мен ұру тайпадан бастадым. Ұру тайпа. Содан мен бұны алаш тарихы зерттеу орталығын ашып, содан соң президентке хат жаздым. Үш бет хат жаздым. Үш беттен тұрадым. Содан бір күні хат келіп тұр президенттен. Айтқан президент хатында. Ұлтты қалыптастыруға үлкен рөлі бар деген мынаның. Содан бұл қарап, содан қуанып, содан кейіннен қарасам, бұл ана бір орыс несі бар кеңесшісі, соған қол қойдырған. Ол жазған мінекей бірінші тұңғыш президенттің диктовкасымен, соның айтуы мен жазылды. Ол сені жақсы біледі, анау мынау деп сондай бата жасады, сондай-сондай. Сосын ойладым, неге ол өзі қол қоймады? Содан ойладым, кейіннен барып түсіндім. Сондықтан мінекей содан бастадық та, бісміллә деп бастадық, содан бірінші кітап шықты, бір жыл, екі жыл, содан соң кітаптың дерек көздері керек болды, біздер енді жайдан не ала алмайсың, содан мына орталық кітапханамен кездестік, олармен жақсылап, оларды мен Санкт-Петербургке жіберіп отырдым, олар ана жақтан кітап алып келді, өзім Монғолияға барып экспедицияны айналып қайттым, ол жақтан кітапты алып келдім, Қытайға бардым, ғалымдармен кездестім, олардан алдырдым, Әзербайжанға бардым, олардан Өзбекстан, Ташкентке бардым, араб, перс, парсы деректерін жинадым, 5000-дай сирек қор жинадым. Содан барып адамдар жинап, бір жерде содан соң келген адамдарын бәрі алдым отырды, жалақы беріп отырдым, бәрін тапсырмаймен. Кейін бұлар ниеттері өзгерді, бәрі әрқайсы өздері докторсын қорғады, қарабасын жұмысын істеп кетті, бәрі кандидатский, бәрі магистратура түсірдім, содан май шелпекте отырды, бір жерде содан сырттан мына жерде үш қыз компьютерін басып отыр, кандидатский дегенді бір айдың ішінде жазып беріп, мынандай қылып үлкен бизнес каналдар жіберді, ар жағынан берекесі кетті. Бірақ аяғына шейін жете алмады. Сонымен 40 кітап шықты, бәріне өз қаражатымен.
Содан соң 40 кітап шыққасын, Путин 2014 жылы айтқан, Қазақстан мемлекет болмады деген. Оның алдында мен ана кім Тәжін шақырып, госсекретарды шақырып, онымен 1 сағат 20 минут сөйлескен. Сонымен оларға да үлкен не айтып, оны жоғарыға жеткер, оны бір аптадан соң алып тастады. Содан соң, білмеймін, кімнен алған, әйтеуір сол 14 жылы, ноябрьдің аяғында маған Нью-Йорктан звондады оннан. Біркен тұр үйімнен, сен келіп, мына жерде Қазақтың тарихын сен баяндама жаса, Қазақстан 23 жылдығына. Сонымен жарайды, мына жерде бір 10 күннің ішінде тез-тез-тез баяғы атам заманнан бергі біздің жаңағы тарихымыздың картасы менен сіз дәлел болсын, содан оны жаңағы компьютерге басып шығарып, көтеріп, мынандай бәрін дайындап осы бүгінгі күнге шейін. Соны алып, мен Нью-Йоркқа ұшып кеттім, алып барып, содан соң 8 декабрь күні үлкен жаңағы жиын болды Нью-Йоркта, Нью-Йоркқа барып, ішінде бір контордың штаб пәтерінде сол жерде жаңағы көрме жасап, сол жерде мен баяндама жасап, соны айтып, сонымен ана жақтан сөйтіп енді орнына қойдық. Сонда мен айттым, егер дедім, біздер жаңағы біздің тарихымыз жаңағы Қазақстан 23 жылдығы болып жатыр. Қазақстан мына осы неге жаңағы Қазақстан бүкіл әлемге танылуы бұл кездейсоқ па, әлде заңдылық па? Мен айттым, бұл заңдылық дедім. Себебі біздің тарихымызда тарих әлемде жоқ дедім. Егер біздің тарихымызды дедім, біздің тарихымызды білгілерің келсе, біздер біздің эрамыздың ар жағында алтын адамнан бастағанда 8000 жыл ар жақ кетеді. Ода себебі Қазақстан территориясында басқа бір ешқандай цивилизацияның орны ізі болған жоқ. Себебі жоқ. Себебі мына Қытай өзінің жаңа археологиясына ақшаны беруді тоқтатты. Себебі қай жерін қасада түркілердің тарих шығады. Сол Кореядан бастап, мына Норвегия, Еуропа, мына неге шейін, Грецияға шейін кетіп отыр біздердің тарихымыздың бәрі. Оны білесің, баяғы енді Атила, одан соңғы мына жаңағы кім түрік қағанаты, оның бәрі бүкіл әлемді дірілдетіп тұрды ғой, мысалы бабаларымыз кетті. Оның ар жағына кетсе бүкіл адамзат әзір Алтайдан тарады деп жатыр. Оның ар жағында бар бая майя племиясының бәрі ана Перудегі, олар да біздің бабаларымыз екені белгілі болып отыр әзіргі кезде. Сондай болып отыр. Сонымен мінекей Нью-Йоркте, содан соң келесі жыл Қазақ хандығының 500 жылдығында мына Парижде ЮНЕСКО штаб пәтерінде сол жерде конференция ұйымдастырып, бұл жерде де мен үлкен жаңа баяндама жасап, сондай не алдық жа. Енді аға, сіздің бастапқы мақсатыңыз орындалды ма? Менің өмірім өкініштен кетіп бара жатыр. Мен осынша әзір қолымнан келетін істер бар, аяқ қолды байлап міне тырп еткізбей отыр. Мен талай жастарды көтерер едім, мен ана билікке бармас едім, мен әзір талай жастарға міне ой орысымды кеңейтіп, оларға тәлім тәрбие беріп, шәкірттер дайындап, былай көп жұмыс істер едім мен. Қай салаға салса да мен аяғына шейін. Мен біліп отырмын әзір, мен жаңа мамандық туралы бағана сөз болды ғой. Мен өзі негізгі мамандығым архитектура болды. Архитектура және мен художник. Мен параллельно художник болдым мен. Бірақ ол кезде мен білімдерді, біздің білімдерді керемет жоғары берген екен. Мен суретте мен керемет көп жұмыс істедім мен. Содан соң архитектор мен баяғыда мына жерде Алматыда көп ғимараттар салдым. Содан баяғыда Жанатас мына неде совет үкіметі кезінде мына фосфор, Қаратаудың фосфоры бүкіл СССР-дегі ең фосфорит запас осы неде жаңағы қорым, мына қор неде болды, Қаратауда болды, Қаратас. Сол жерде Жанатас қаласы салынды. Москвадан салынды, Москвада мына бүкіл өндірісін Москва салды. Ал мына Желешин гражданскийде үй құрылысын бәрін мен біздер салдық. Сол құрылыс компанияңыздың болғанын да білеміз, иә? Ал қазір ол құрылыс компанияның жағдайы қалай? Бұны сұрап тұрған себебім, жалпы сіздің сәулетші екеніңізді білеміз ғой, архитектор екеніңізді. Қазіргі құрылыс нысандарына көңіліңіз тола ма? Сапасы сын көтере ме деген сауал жатыр еді ғой астарында. Енді мынандай болды. Мен құрылыс компаниям болды. Содан мен біраз салып бастадым. Содан мен перспективада рабочыларға общежитие болу керек. Олардың семьясын бәрі квартира жүр, бәріне де үлкен базы салдым мен. Алтын Орданың жоғарысында үлкен бір 6500 квадрат метр. Мен сонда мына тарихпен де айналысып отырмын. Ана жақта телефон отырып сөйлесем, түнімен барып қарап қайтамын, мынандай тапсырма беріп қайтамын. Параллельно мен журналдың бас редакторы болдым. Міне бәрін параллельно мен бес жұмысты мен арқайын істей алады екенмін. Сонымен енді
менің ойым, мен перспектива, мен баяғыда 92-ші күнде теңгені жасап атқан кезде, мен ана жерден жер алып, жер бөліп, 14 коттедж салып бастадым. Құрылыс бар уақытта болады. Тамақ болады, құрылыс болады, киім болады, бұны еш уақытта тоқтата алмайсың да. Бірақ та мен 10 жыл, 20 жыл алдын ойлайтын. А бірақ мен мына ертең тендер пайда болады, коррупция болады, ана заказдарды сен сатып аласың, содан соң барып анаған взятка бересің, мына взятка бересің, мынандай боқмұрын балдар, өмірде мынандай бір кірпіш қалап көрмеген балдар саған үйретеді дегенді мен ойыма келмепті. Содан мен бірден тоқтаттым. Мен бұлармен күресіп, мен сен оны береке таппайсың. Үлкен береке таппайсың, үлкен ұзақ өмірді сүре алмайсың. Сонымен құрылыс компания да тоқтады, содан соң жаңағы мына нені баяғыда Масимовтың премьер-министр болып тұрған кезінде қазақтың этникалық тарихы 80 томдық этникалық тарихыдан қаулы шықты. Ол біздерге арналған еді. Сол кезде мысалы мәдени мұра деп президент айтты, үлкен идеяны берді, бірақ мәдени мұраның аяғына шейін ешкім жеткіре алмады. Бәрі архивте жатқан, мына 5 ғасыр жылайды, 3 ғасыр жылайды және бірден қайтадан көшіріп, ана мына неден Сүлейменов атында мына институт Восковедения, Шығыстан институты, бұлар ана нелерді жаңа қолжазбаларды тек кириллицаға аударды, жазды, көтерді, сонымен бітті. Сол кезде біздердікі жалғыз зерттеу жұмысы біздерде болды. Содан үкімет ақша бөліп, содан біздердің жазған кітаптарымызды қайтадан шығарып, билеттерді таратып бастады. Содан мына Құлмұхамбет министр болып келді де, бір күнде бәрін тоқтатты да, өзінің атамұрасына бұрып та жіберді. Сонымен бәрі тоқтап қалды. Ал бала күніңізде кім болуды армандап едіңіз? Мен кішкентайымнан сурет салуға құмар болдым. Соны сурет ана жақта сурет газеті, мына классын істен газетасын бәрін, содан соң әдемі жазуға, содан соң мен каллиграфист болдым. Қазақстанда нөмір бірінші каллиграфист мен болдым. Оны тұрмысында істедім мен 4 жылдай. Аға, енді қараңызшы, біреулер айтады, Қазақстан дағдарыс кезеңінен өтіп кетті дейді. Енді біреулер айтады, Қазақстанға әлі дағдарыс келген жоқ дейді. Енді біреулер айтады, Қазақстанды дағдарыс айналып өтті дейді. Енді сіздің пікіріңізді білгім келеді. Бизнестің теориясын ғана емес, практикасын да меңгерген маман ретінде сіздің көзқарасыңыз қандай бұл сауалға? Адам бар жерде проблема бар, адам жоқ жерде проблема жоқ дейді. Дағдарыс деген бұл ойлап тауып отқан зат. Дағдарысы, егер мен түсінем, Беларусияда дағдарыс болса айтар едім, ол да дағдарыс. Арменияда дағдарыс бар ма? Болады деймін. Басқа жақта ол жерде қазба байлықтар жоқ. Адам жақсы өмір сүру үшін бірінші қазба байлықтары болу керек. Содан соң жақсы басшысы болу керек. Олар жақсы ұлттық мүддені көтеріп отырғанда ғана кетеді. Біздерде дағдарыстың бәрі жасанды түрде. Бұл заңдылық жоқ. Демек Қазақстанда дағдарыс жоқ деп ойлайсыз? Болмайды деп ойлайсыз? Дағдарыс деген зат жоқ. Бұны адамдар өздері ойлап тауып отыр. Жақсы, түсінікті. Енді біраз жасқа келдіңіз. Ұлт үшін атқарып жатқан біраз шаруаңыз бар. Оны көріп отырмыз, ә, біліп отырмыз. Енді осы ақыл тоқтатқан шыңнан өз өткен өміріңізге бақылап қарап көріңізші, жалпы нені медет тұтасыз? Қандай жетістігіңізге қуанасыз? Мен бірінші Алла Тағала мінекі шүкіршілік. Алла Тағала маған денсаулық берді, ой өрісімді кеңейтті. Мінекі сондықтан мен өзімді жұртпен салыстырып қараймын. Зиялы деген қауымдардың бәрімен қарап отырып, мен оны төрге ұмтылмаймын, қарапайым халық адамымын. Ешкім бір дұрыс адам өзіне көңіл толуы керек мүмкін емес ол. Әлде де мен ойым, гигантский ойларым бар. Айтқан сөзім атылған оқ. Не, сонда мен талай өз ардап та шектім, бірақ оның кейінен бір Алла Тағала маған оның қайыры болды. Сонда ешкімге қиянат жасамаймын, қарапайыммын. Сонда тек жақсылық жасау айналамды, сонда мен сонда ұстандым сол. Еш уақытта біреудің алдына басым деп барған жоқпын, біреуді жаңа не алған жоқпын сонда. Мен еш уақытта мен дүние ойлаған жоқпын, дүниені мен дүние жинайын, мен андай тек ойым қалай уақытта қалай жақсы болып, ұлтқа қандай қызмет істеу керек, бар салаға мен анализ беріп отырмын. Рахмет сізге. Бүгін бізге арнайы уақытыңызды бөліп, өзіңіздің ой пайымыңызбен, жүрек сөзіңізбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Аман жүріңіз әрдайым. Сіздерге рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.
Хайролла Мағауияұлы Ғабжалилов 1950 жылы 29 сәуірде Тақта Көпір ауданы Қарақалпақстан жерінде дүниеге келген. Суретші, сәулетші, Қазақстанның төл ұлттық валютасы, теңгенің авторларының бірі. Чехословакияның Прага қаласында суретші сәулетшілер мектебін, Самарқан сәулет құрылыс институтын бітірген. 1980 жылы Алматы қаласына келіп, Қазғала құрылыс жоба мемлекеттік хабарлау институтында аға архитектор, топ жетекшісі, жобаның бас архитектор қызметтерін атқарған. Ғабжалилов жобасы бойынша Жаңатас, Алматы қалаларында бірқатар ғимараттар мен тұрғын үйлер салынды. 1992 жылы Ғабжалилов Қазақстан дизайн орталығының бас директоры болып тағайындалды. Ол жетекшілік ететін арнаулы топ Қазақстан ұлттық банкінің тапсырмасымен ұлттық валюта, теңгенің үлгі жобасын жасау жұмыстарын атқарып шықты. Алматы құрылыс материалдары зауытының бас директоры, Алаш тарихи зерттеу орталығының жетекшісі.